ертеде. Орман шетінде бір кішкентай қыз өмір сүріпті. Оның бәрі қызыл телпек деп атап кетіпті. Өйткені ол үнемі әдемі қызыл телпек киіп жүретін. Бір күні анасы оған айтты: «Қызым, әжең ауырып жатыр. Мына себетті алып оған бар. Бірақ есіңде болсын, жолдан шықпа, орманға кірме». Қызыл телпек жолға шықты. Орманның іші әдемі, құстар сайрап, көбелектер ұшып жүрді. Кенет ол жолда қасқырды кездірді. Қасқыр айлакер күлкімен сұрады: «Қайда бара жатырсың, қызыл телпек?» «Әжеме бара жатырмын», деді қыз. Қасқыр ойланды да орманның қысқа жолымен жүгіріп, әжесінің үйіне бірінші жетті. Әжейді қорқытып киімін киіп алды да төсекке жатып қызыл телпекті күтті. Көп ұзамай қызыл телпек келді. «Әже, көзің неге үлкен? Сені жақсырақ көру үшін, балам. Ал тісің неге үлкен? Сені жақсырақ жеу үшін», деп қасқыр ырылдады. Сол сәтте аңшы келіп қасқырды тоқтатты. Әжемен қызыл телпек аман қалды. Кешке екеуі ас үйде отырып, дәмді тағамдарын бірге жеді, күлісіп әңгімелесті. Содан бері қызыл телпек ешқашан жолдан шықпайтын болыпты.